Сәлеметсіздер ме достар, қалдарыңыз қалай, жақсысыздар ма, біліп жүремге жазылыңыздаршы. Сіздерде подписация деп қызыл болып тұрады, сол подписацияны бассаңыз, сіз біліп жүремге жазыласыздар. Және де лайк басуды жалынып сұраймын, өтініш достар, лайк басып қойыңыздаршы. Сіздердің бір ғана көмектеріңіз сол подписация және лайк басу. Және біліп жүремінде басқа видеоларды қарауды сұраймын, соның ішіне өзіңізге қызықты видеолар таба аласыздар. Мысалы, Windows-тың настройкасын, Халықбанк опрос жүргізіп жатыр деген өтірік па, шын ба, соны біле аласыздар. Және де Евразия банкінде кредит қалай төлеу керек екенін біле аласыздар. Ва-банк киносына мен шолу жасағам, яғни әртүрлі киноларға шолу жасаймын, әрине тек ұнаған киноларыма шолу жасаймын. Оппо память толып кетсе, соны көре аласыздар. WhatsApp-қа бір сұрақ қойғымыз келеді. Интернеттен де таба алмаймыз, вообще бардак болып кетеді кәдімгі. Нервіңе тиіп, онда үш нүктеге басамыз, бірінші настройка кіреміз. Помощь деген бар, бұл жерде факт деген жерде атақты сұрақтарға жауап. Те нам деген, міне осы ең басты. Опишите проблему деп жазасыз, добавить снимку дейсіз экранның. Yani, скриншот бірінші түсіріп аласыз, содан кейін проблемаңызды жазып кетесіз. Я, напишите нам десеңіз болды, далее басасыз, автоматты түрде сізге Gmail-ға ауыстырады, яғни Google аккаунтыңызға хабарлама келеді почтаңызға. Я, Google-дың өзінің заңы және о приложение деген бар. Плейлистте WhatsApp видео сабақтар деген бар. Ол сізде бірінші, екінші, үшінші тұруы мүмкін, немесе соңында, яғни ауысып тұрады. WhatsApp видео сабақтары дегенге кіреміз. Бұл жерде әзірше 8 видео. Өзіңізге керекті білмей жүрген сұрағыңызға жауап таба аласыздар. Мысалы, сізге WhatsApp бизнес деген қызық болуы мүмкін. Онда мен WhatsApp бизнес туралы айтқанмын. Бір уақыттар сізде WhatsApp жасамай қалса, онда сіз осы видеоны қараңыз. Алдағы уақытта көптеген видеолармен қосылып тұрады. Әзірше 8 видео.